Хромтау ауданында Абай деп аталатын елді мекен бар. Құрылған уақытынан бері Абайдың атын еленген аядайған ауылдың әр тұрғыны ақынның өлеңдерін жатқа айтады деп естігенде таң қалдық. Сол сөз рас екен. Қалайсыңдар бала? Жақсы. Биыл Абай атамыздың неше жылдық екенін білесіңдер ме? Иә. 175 жыл. Апа, Абай атамыздың өлеңдерін, әндерін білесіңдер ме? Иә, Абайдың өлеңін білмейтін қазақ бар ма? Молодец, айтып берші. Өлсем орным қара жер сыз болмай ма, өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма, махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма. Сен қандай өлең білесің? Мен Абай атамыздың «Көзімнің қарасы» деген әнін білемін. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Мен Абай Құнанбаевтың «Әсемпаз болма әрнеге» дейтін өлеңін білемін. «Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болса нарқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тап-табар қалан». Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім демеуші ме Абай? Осы ауылдың тұрғындары да оқушыларын оқытуға көп көңіл бөлгенін аңғару қиын емес. Екі кезеңнен тұратын байқауға қатысқан ұстаздар мен шәкірттердің өнері дайындығы жоғары деңгейде екен. Қолдарын мезгілінен кеш сермемей, жаз күнінде білім ал, білдей бер. Абай ауылында ақын шығармаларын жаттауды, қара сөздерін бойларына сіңіруді оқушылардан ғана талап етпейді. Мұғалімдерінен бастап мектеп директорларына дейін ойшылдың өлеңдерін жатқа айтады. Бұл да ерекше педагогикалық әдіс сияқты. Жиынға арнайы қатысқан аудан басшысы да сөзін ресми баяндамамен емес, Абай өлеңімен өрнектеді. Жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін, шын күлетін, ер табылса жарайды, қылса сықпа. Бұл байқаудың өтуіне аудан атқамінерлері ғана емес, елдің атымтай жомарттары да ықпал етті. Абай өлеңдерін өздерінің арнауларын оққан сайысқа қатысқандардың ешбірі елеусіз қалмады. Заттай қаржылай марапаттарға ие болды. Бұл енді облыс әкімінің негізгі тапсырмасы бар. Осы Абай атымен аталатын ауылдар, мекемелер бәрі қараусыз қалмау керек деген. Сол бағытта биыл Абай ауылында қазір жол салынайын деп жатыр. Осамандық болса орталық көшенің жолын саламыз. Сонымен қоса жақында тағы да облыс әкімінің осы мостыға қаржы бөлім саласын қарастыру бойынша тапсырмасы бар. Оны алдағы сессиядан бөлінуіне байланысты тағы да нақтырап айтатын боламыз. Жалпы үйлерді дұрыстау, тағы да мына футбольный демеушілік көмектер мен футболдық площадкалар салу мәселесі бойынша жалпы үлкен іс-шаралар жоспарымызда бар, белгілі бұл бағытта. Баласынан басшысына дейін Абайдың шығармаларын жатқа білетін ауылдың өзге де жоспарлары жеткілікті. Ол жоспар орындалатыны сөзсіз, өйткені руханияты мықты мекеннің өркениетте осал болмауы тиіс. Мирас Мұқаш, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.